Астанада тоғызқұмалақтан әлем чемпионаты жалғасуда. Біріншілікте Европа елдерімен қоса Антигуа және Барбуда құрамалары жүлделерді сарапқа салуда. Аталған аралда тоғызқұмалақ зияткерлік олимпиаданың арқасында пайда болды. Төл спортымыз дүниежүзілік ойындардың бағдарламасына 6 рет енгізілген екен. Елорда төріндегі бәсекеде қазақтың озық ойлары ешкімге дес берер емес. Алғашқы турда Ғалымжан Темірбаев, Айдос Сейітжанов, Бақытжан Әбілбеков, Әсел Далиева, Салтанат Сабарбекова және Диана Кенина бір ұпайдан еншіледі.